Мощная заруба, да? Просто. Смотрю в камеру. Я сам в шоке, братан. Оп! Бас! Бас! Ай! С любым готов потягаться. Ты, кстати, писал мне в дайректе, что ты всех порвешь. Да, конечно. Давай, Всегда давай. готовы зарубиться. Алга! Алга, Саня! Міне. Кеттік! Саня! Ай! Михалка жағынан өте қиын болды. Группа поддержки! Погнали! Больше всего дыхалка устала, не Да, мышцы вообще. видно, да. Вам никто не говорит сразу за раз делать. Вы сколько можете, делайте. Кто насколько может, поэтому тут кто первый придет до финиша, да. Мы просто фору им дали и не стали их позорить. Они же как бы чемпионы мира. Сонымен достар, көптен күткен жарыс! Бүгін 4 тигр кездеседі, воркаутмендер. Бізде бүгін өте мықты жаттығулар. Бүгін жарыс эстафета түрінде өтеді. Бірінші эстафетада болатын 5 жаттығуларды айтып шығайын. Біріншісі, выходы силой. 15 рет 8 килограмм. Келесі. Пистолетики. Приседания на одной ноге. Бір аяқпен отырып тұру 15 рет. Келесі. Отжимания с хлопками. 20 рет. Келесі. Подъем, переворот. 15 рет жасау керек болады. Және де ең соңғы жаттығу горизонт 10 рет. Пацаны, это эстафета. Вам никто не говорит сразу за раз делать. По-любому каждый сейчас будет напрягаться. Поэтому вы сколько можете делайте. Горизонт 2 раза сделали, отдохнули. 2 раза сделали, отдохнули. Или 3 раза. То есть кто насколько может. Поэтому тут кто первый придет до финиша. Да. Это первый комплекс упражнений. Бұл жарыс жайдан жай өтпейді. Protein Shop деген магазинмен демеумен бірге мықты жүлделер дайындап қойдық. Протеин, БЦА, креатин. Бұл тағамдардың бәрі салмақ қостыруға өте жақсы көмектеседі. Және де мен өз атымнан мықты $50 дайындап қойдым. Енді мотивация қосылды, мінекей. Өз басынан $50 және де спортпит. Шулен Руслан, бойы 175 сантиметр, салмағы 65 келі, 23 жаста, стрит-воркауттан Қазақстанның чемпионы. Ну что, Руслан, я слышал про твою выносливость, про твои навыки. Есть ли у тебя шанс бодаться с такими ребятами мощными, как Рамиль, Сани? Шанс всегда есть? Да. Конечно. С любым готов потягаться. Ты, кстати, писал мне в дайректе, что ты всех порвешь. Да, конечно. Давай, Всегда давай. готовы зарубиться. Кривцов Александр, бойы 170 сантиметр, салмағы 68 келі, 21 жаста. Арматура турнирында 2-ші орын алды, және де Алматы қаласындағы өткен троеборье спорт түрінен 3-ші орынның иегері. Саня, приветствую тебя. Ранее я с тобой не был знаком, но, в принципе, ознакомился с твоим инстаграмом, посмотрел твои видосы. Ты очень мощный чувак. У меня опыт, ну не опыт, вообще время провождения тренировок около 7 лет. Ага. Плюс-минус, там, не считывая травмы, то, что не тренировался. Но я бы не сказал, что я сильный и не считаю себя сильным. Я такой скромный чувак. Поэтому сейчас посмотрим, зарубим. Сейчас покажешь, да, кто на что способен, да? Аблизов Рамиль, бойы 171 сантиметр, салмағы 71 келі, 21 жаста. Стрит-воркауттан Қазақстанның 3 дүркін чемпионы. Стритлифтингтен Ресейдің және Европа чемпионы. Және де әлем чемпионатының жүлдегері. Мінекей, Рамиль, бұл жарыс сенің ойыңа келді. Қалай өзің ойлайсың, мына жігіттермен жарыс аласың ба? Жігіттер өте күшті. Жарыс жақсы өтеді деп ойлаймын. Жарыспағаныма көп болды, 1-2 ай болды, қатты мықты шынығып жүрмегеніме. Александр ма, немесе тағы да бір Александр бар екен. Одан Руслан бар. Қайсысы мықты?
әр баланың өзінің мықты жағы бар, бірақ мен чемпионмын десейші. Бірақ Руслан негізі өте выносливый. Осындай бейсворс деген соревнованияларда постоянно бірінші, екінші призовый орындарды алып жүрген. Сондықтан мен Руслан өте күшті сайыскер деп ойлаймын. Сташков Александр, бойы 167 сантиметр, салмағы 70 келі, 26 жаста. Фристайлдан Қазақстанның 3 дүркін чемпионы, әлем чемпионатының қатысушысы және стритлифтингтен спорт шебері. Ну-ка, Саня, скажи, пожалуйста, у тебя опыт большой вообще в воркауте? 9 лет уже занимаюсь воркаутом. Тренируешь, да, еще? И тренирую, да. Но в последнее время больше тренирую, чем тренируюсь. Поэтому сегодня будет интересная заруба. Скажи, свои последние успешные соревнования. 2019 год стал мастером спорта по стритлифтингу. Круто, круто. Ну вот сегодня соперника ты будешь выбирать. Здорово. Удачи тебе. Спасибо. Достар, бұл бағдарлама Protein Shop демеумен бірге. Мен төмен жақта интернет-магазин, инстаграм бәрін қалдырам. Алматы қаласында жалпы 4 магазин бар. Олардың немістердің және Американың мықты брендтары сатып алам десеңіздер, бүкіл Қазақстан бойынша жеткізу тегін. Сондықтан сілтеме бойынша өтеміз, заказ береміз. У кого есть 100 тенге есть? У кого стольник есть? Полтинник, стольник. Кто орел, кто решка? Қазір жребийді 2 рет тартамыз. Бірінші ол кім-кіммен жарысады, екіншісі кім бірінші бастайтын болады. Руслан орел деді, Саня решка деді. Лақтырамыз. Руслан орел, Санямен бірге болады. Екінші кім бірінші бастайтын болады. Лақтырайық. Орел. Саня Русланмен бірге. Бірінші сайыс. Көрейік. Бастаймыз! Қазір минус 10 градус көрсетіп тұр далада. Өте суық дала. Жігіттер дайын. Руслан және Саня тәжірибесі өте жоғары. Руслан өте шыдамдылығы өте мықты. Көріп тұрсыздар ғой. Разминканың өзі өте жеңіл өтіп жатыр. Бізде қараңыздар, өте мықты группа поддержки. Жігіттер бәрі қолдауға келді. Өздерінің достарының фанаттары. 1-2-3 минутта бастаймыз. Жігіттер дайынсыңдар ма? Руслан дайынсың ба? Саня, сендерге сәттілік. Секундомер, секунданттар дайын ба? Дұрыстап санаңдар, жігіттер. 1, 2, 3, бастаймыз. Кеттік. О, 1. Жақсы. Санаңдар. Өте жақсы келе жатыр. Руслан өте тез. Қолғабын киіп алған. Саня қолғапсыз, ыңғайсыз болады деп. Ай, өте жеңіл. Қараңыздар, 8 килограммен. Өте жақсы, өте жақсы. Саня тоқтамай жатыр. Русланға кішкене демалыс керек. Оған қарамастан. Ары қарай, міне, кішкене демалып алып та ары қарай беріп жатыр. Өте жақсы. Саня, кішкене демалыс керек. Өте жақсы. Жігіттер санап жатсыңдар ма? Айтып тұрыңдар, кім қанша жасап тұрды? Бұл эстафета. Кім бірінші соңына дейін жетеді, сол жеңеді. Өте жақсы келе жатыр. Саня. Руслан тактикасы басқаша. Руслан арасында сәл-сәл демалып, 2 реттен жасап жатыр. Саня тоқтамай жасағанды қалады. Жақсы. Кеттік. Суық болғаннан кейін бір жағынан да қиын да. Өте қиын, өте қиын. Арасында демалып тұру керек жігіттерге. Қатты асықпаңдар жігіттер. Суық, өте суық. Бірақ дегенмен дене далада өте қатты жылынады. Қан деген ойнап жатыр. Мені Саня өте жақсы темп берді. Саня қанша жасады? 14. 13 рет Саня. Руслан қанша жасады? 11 рет. Руслан 11 рет, Саня 14 рет. Соңғы рет қалды Саня. Кеттік. Ай, кішкене болмады. Соңғы рет қалды Саня. Асықпа. Сенде әлі қалды. Русланда 4 рет бар. 12. 13. Өте жақсы.
Саня, алға Саня. Міне, кеттік, Саня, Руслан 13, Саня 14. О, кеттік, Руслан, бер, 14, жақсы, өте жақсы. Саня, бер, мықты. Руслан, не деген жібермейді. Мені мойым айт, бер, кеттік, көте! 15, көте жақсы, Руслан келесіге көшет. Келесі. Кеттік, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Санаңдар. Руслан, жарайсың. Келесі. Отжимание с локтями. Руслан келесіге көшет. Ал, өте екеу бірдей келе жатыр. Өте жақсы. Жарайсың. Екеу бірдей келе жатыр. Екеу де мықты жақты. Отжимание с локтями. Артта. 2. Өте жақсы. Өте жақсы. Руслан, кішкене тайып қалып жатыр. Қолдары. 2. Аха. Руслан, аяғын қыстырып ал, мына жаққа қарай. Аяғын қыстырып ал. Аха. Кеттік. Өте жақсы. 15. Александр 15 рет жасады. Өте жақсы келе жатыр. Кішкене демалып ал. Аха. Руслан кішкене шаршап қалды. Енді көрініп тұр. Енді қиын емес, жеңіл емес. Аха. Руслан, сәл жоғары көтерілсең дұрыс болар еді. Басында Александр қалып бара жатқан. Қазір Александр алда келе жатыр. Руслан, қанша қалды Русланда? Ой, жақсы. Ой, жарайсың. Руслан, асықпа, кішкене қалды. Міне, Александр келесіге бастады. Өте жақсы келе жатыр. Қолдау қайда, жігіттер, қолдау! Қолдаңдар. Русланды қолдаймыз. Руслан, алға. Руслан, бас. Тоқтама, Руслан. Өте жақсы. Қанша қалды? 6 рет, Руслан. Мойыма берілме, Руслан, соңына дейін. Мойыма, намыс қайда, намыс. Саналат. Қанша болды? Аха. Өте жақсы. Қанша қалды? 3 рет қалды, Руслан. Жақындап келе жатыр. 11, е? Сен қасында тұр. Секунда всегда қасында тұрады, санап тұрады. Өте жақсы. Александр соңына жақындап қалды. 15 рет. Болды ма? Ой, өте жақсы, жарайсың. Саня 15 рет. Уже алда келе жатыр. Өте жақсы. Руслан, сәл демалып ал. Алда. Үлгересің. Пойдем переворот 15 рет. Бұл саған өте жеңіл болады. Қорықпа. Жақсы келе жатсың. Бруся. Спереди. Аха. Саня келесі жаттығуға кетті. Горизонтта 10 рет жасау керек. Бұл бүкіл жаттығулардан ең қиын жаттығу. Өткен горизонтта отжимание жасау керек 10 рет. Қазір Руслан сәл қалып келе жатыр, бірақ уже соңына жетіп қалды. Мінекей подъем переворот жасап жатыр. Уже сәл бітіп қалды. Қазір Александр бастайды. Горизонтты 10 рет жасау керек. Өте суық. Қолда қатып қалды. Бұл сезіліп жатыр. Жігіттердің шаршағанында сезіліп жатыр. Бірақ жігіттер мойымайды, жеңілмейді. Настрой өте мықты. Понеслась. Саня, кеттік. 1, 2, 3, 4. Өте жақсы. 4 рет жасады. 10 рет жасау керек.
Енді эстафета сонымен де қиынды. Өткені тоқтамай жасау керек. Мінекей Руслан да қолдау жатыр. Қолдау! Красавчик, Руся! Мықтысың, мойма. Намыс деген осы ғой. Өте жақсы. Мінекей Саня 7 рет горизонтты 7 рет жасады. Горизонт мен айтқандай бұл жаттығулардан ең қиын жаттығу. Өткені Брусияда тұрып 10 рет жасау керек. Мінекей Руслан бастап келе жатыр. Намыстан берілмейді. Руслан бұл жаттығуды жасайды. 1, 2. Александр 9 рет жасады. Руслан 2 рет жасады. Ой. Қанша санап? 4. Шу болды. 10. Саня, красавчик. Сағына сөйтіп. 10 рет. Рус, мұқтысың, жарайсың. Өте қиын болды. Оған қарамастан Руслан жетіп қалды. Соңына дейін жетіп қалды. Бірақ енді кішкене ғана шыдамдығы жетпей қалды. Ең қиын жаттығу саған отжимание болды ғой деймін, иә? Неге аяғын тайып кетті ма? Қалай болды жалпы? Күші жоқ. Отжимание ең жеңіл жаттығу ғой, негізі. Жоқ, қиын болды, иә? Саня, скажи, какое упражнение для тебя было самым сложным? Все упражнения не сложные. Все были, да? Ну, я могу сказать, что Рус очень сильный. Сегодня скользковатый, из-за этого не потерял. Красавчики, пацаны. Ну, а я объявляю в этом туре Саню победителем. Поздравляю, ты выходишь в финал. Мы переходим к следующим участникам. Бұл жерде жүрген жігіттер қолдау жасап жатыр, бірақ қарамастан оларда бәрі мықты. Мінекей Күмісбек деген досымыз келді. Опа! Мінекей! Жай жүрген жігіттер емес, мінекей. Қазір кішкене денесін жылтып алу керек. Өткені жаттығулар жеңіл болмайды. Өздеріңіз көргендей, бұл сайыс өте қиын болды. Салмақты жақынырақ орнатып жатыр. Өткені бір жерінен қатты ұратты. Сол жаманда жасалатқан кезде баң, тура ортасынан жіберсе, жігіттер дайын. Дайынсыңдар ма? Дайынбыз. Дайынсың ба? Дайын. Красавчик. Секунданты. Готовы. 1, 2, 3. Бастаймыз! Кеттік! Ал кеттік! Бірінші. Рамиль кетті. Өте жақсы келе жатыр. Рамильға жеңіл. Саняға да жеңіл. Екеуі өте мықты. Өте мықты. Бір-біріне қарама қарсы. Бір-біріне мотивация беріп жатыр. Жақсы келе жатыр. Мінекей қараңыздар. Тоқтамай. Ой-бай. Өте жақсы. Рамиль тоқтап жатқан жоқ. Рамиль бұл жаттығуға дайын болған ғой, Рамиль дайын болған. Мінекей 10 рет Рамиль жасады. Саня 5 рет жасады. Өте жеңіл жасап жатыр, өте сабырлы. Жігіттер, ал қолдаймыз, жігіттер. Жақсы. Мінекей 12 рет уже жасады. Дұрыс па? Да? Олап. Қанша болды? Өкінішке орай 6 рет. Рамиль жеңіл жасап тұрды. 2 подходта асықпай енді келесі жаттығуға көшеді. Рамиль Саняда алды. Тағы 9 қайталау бар. Саня, поддержим, давайте! Бас алға, кеттік, Саня! Пошло! Давай, ушел! Оп! Жақсы! Жақсы! Кеттік! Бұл уақытта қазір Рамиль 8 рет уже пистолетик жасап қойды. 15 рет жасау керек. 10 рет. Тағы 5 рет қалды. Рамиль өте жақсы келе жатыр. 8 рет Саня жасады.
Енді тағы алда 7 рет бар. Саня, ты можешь делать поочередный, не одновременно, можешь поочередно залазить. Главное выполнить. Хорошо. Өте жақсы. Рамиль, бұл уақытта 15 рет. 15 рет жасады. Енді асықпай келесі жаттығуға көшеді. Рамиль, мінекей. Ай, Саня, қанша? 9 рет болды. Саня, берілмейді. Мінекей, жақсы. Рамиль, әлі бастаған жоқ қой, Отжимание. Мінекей, кетті, Рамиль кетті. 1, 2, 3, 4. Бұл уақытта Рамиль алда келе жатыр. Дем алып, асықпай біледі. Асықпай, бір-бірден жасап жатыр. Саня, оған да демалыс керек. Мінекей, 10 рет жасады. Асықпай жасап жатыр. Тағы алда 10 рет бар. Мінекей, Саня, бірақ Саня берілмейді. Тоқтамай, бір-бірден жасап жатыр. Мүмкін Саня да оны қазір соңына дейін жасап, алға шығып кететін шығар. Біз білмейміз. Бұның алда өздеріңіз көргендей, қазір Александрға выход силы қиын болып тұр. Бірақ соңына жетіп қалғаннан кейін, мүмкін ол отжимание жеңіл жасайтын шығар. Ай, мінекей. Соңға қайталау қалды. Ап! Бас! Ай! Болмай қалды. Мінекей, 20 рет жасады. Рамиль шаршады, көрініп тұр. Бұның алдында негізі жігіттер эстафета жасап көрмеген. Өткені воркаутта в основном жасайтын бір жаттығудан жасайды негізі жігіттер. Ай, жақсы! Красавчик! О, бас! Ай. Соңғы ма? Соңғы рет қалды, е? Саня, жинал. Кішкене қалды. Соңғы рет. Дыхалка бітіп қалды. Рама дем алып жатыр. Дыхалка бітті дейді. Өте қиын болып жатыр. Қолдау келіп жатыр. Мінекей, бас! Ай, красавчик! Жарайсың! Мінекей, Александр бітірді. Әйтеуір бітірді. Қазір көрініп тұр. Рамиль қатты шаршап қалған. Сондықтан қазір мүмкін Саня оны жетіп алатын шығар. Мүмкін озып алатын шығар. Біз білмейміз. Сондықтан қалай болатын көрейік. Кетті, жеңіл кетіп жатыр. 3, 4, 5. Өте жеңіл келе жатыр Саня. Бұл уақытта Рамиль подъем переворотқа көшті. Мінекей қараңыздар. Рамиль жақсы келе жатыр. Тоқтамай. Жігіттер санап жатыр. Кім қанша жасап жатыр. Мінекей Саня келесі жаттығуға көшті. Отжимание с клапками. Бостау жерге барды. Қазір жаттығуларды жасайды. 1, 2, 3, 4. Саня өте жеңіл келе жатыр. Өте жеңіл. Сондықтан мүмкін қазір жетіп алып осып кететін шығар. Біз білмейміз. Міне жеңіл келе жатыр. Тоқтамай ұрып келе жатыр Саня. Алда. Ал. Қолдау жігіттер, қолдаймыз. Алға. Мінекей Рамиль подъем переворот 12 рет жасады. Енді тағы 3 қайталау қалды. Дыхалка бітті. Енді біз түсінеміз, бұл жерде мықты дыхалка керек. Оған қарамастан Рамиль алда. Қазір Саня соңына дейін жетіп қалды. Ажақта жігіттер қолдап жатыр. Өте жақсы келе жатыр. Өте жақсы. Әдемі. Поддержим Рамиля. Тигр. Рамиль алда. Уже Рамиль асықпай дем алып жатыр. Келесі жаттығуға көшті. Мінекей екеуі де шаршап кетті. Рамиль да дем алып жатыр. Саня да дем алып жатыр. Кетті. Мінекей қараңыздар. Өте жеңіл бастады. Өте жеңіл. Ол жаттығуды көп жасайды ғой деймін бұл жігіт. Өткені еш қиналмай жеңіл келе жатыр. Қанша рет кетті? 4 рет. 5. Өте жақсы.
Айта алмаймын енді. Напряжениеда бір жағынан напряжение, екінші жағынан жігіттер өте қатты шаршап қалды. Дыхалка жоқ. Рамиль енді ең соңғы жаттығуда тұр. Енді құсайын деп тұр да, бір жағынан да берілмеу керек. Қанша адам жиналып келіп жатыр. Жарыс, одан деген $50 мен тіктім. Одан кейін спортивный питание бар. Бұның бәрі мықты мотивация береді. Сондықтан жігіттер жеңілмейді. Мінекей, Саня бастады. 7 рет. Ай, өте жақсы. Аха, 9, өте жеңіл келе жатыр. 10, тағы 5 рет бар. Хорош! Делай! 5 рет жасап еді горизонт, уже 5 рет жасап қойды. Мен оны көрмей қалыптым. Тығылып, жігіттері өтіріп қолдау жасап атқан жоқ па? Бәрі көрді ма? Дұрыс жасады ма? Сколько повторений осталось? 5 рет қалды. 5 рет. Қазір бірден жасап қояды, мен білем. Саня бірден жасап қояды. Саня, мен негізі инстаграмды көрдім. Саня горизонтада өте мықты жасайды. Главное, осы подъем переворотты жасалса, әрі қарай енді көреміз. Рамиль, асықпай, сабырлы жігіт. 5 рет қалды. Ей, спокойно жасайын деп. Дем алып тұр да. Ар жақта. Ой-бай, Саняның көті жыртылып атыр. Подъем переворот жасайын деп. Өте спокойно жеңіл жасап жатыр. Ал, мінекей Саня кетті. Кеттік. Бір рет қалды. Күш жоқ дейді. Кеттік. Саня, давай, бірден 10 рет горизонт. Кеттік, Саня. Ал, Саня. Біреу, екеу, үшеу, төртеу. Горизонт, көтер аяқты. Шақ рет саналады. Опа! Болмаймыз! Енді белгілі болды. Рамиль енді асықпай білді ғой, жеңетін білді. Саня, ты красавчик, ты сегодня уровень задал, показал. Ты вообще молодец, конечно. Больше всего дыхалка устала, не мышцы вообще. Видно, да. Надо было больше кардио делать. Да? Зря забросил, зря бег забросил. Да. Я тебя поздравляю, красавчик, молодец. Ну-ка, Рамиль, қандай жаттығу саған ең қиын болды? Дыхалка жағынан өте қиын болды ма? Именно дыхалка жағынан. Бір аяқта приседание жасау, отырып тұру. Отырып тұру, иә? Қалған жаттығулардың барлығы оңай болды. Дыхалка жетпей жүгіру керек. Көбірек кардио жасау керек дейсің ғой, иә? Мощно. Как тебе, Саня? Это очень круто. Мощная заруба, да? Просто. Я смотрю в камеру. Я сам в шоке, братан. Минут 5 еще отдохнем, потому что Рамиль только закончил. Соңғы сайыс өте қиын болады. Рамильде, Александрда екеуі де 3 дүркін Қазақстанның чемпионы, талай жүлдегері. Достар, сіздердің қолдауларыңыз біз үшін өте жақсы көмектеседі. Сондықтан сіздер лайктарыңызды аямаңыздар, комментарий қалдырыңыздар. Мен айтқандай, чемпиондар финалға шықты. Бізде алда күтіп тұрған 4 өте қиын жаттығу. Өте қиын, өйткені біз салмақпен жасайтын боламыз. Біріншісі, ол брусья с весом 32 килограмма. Выполнить нужно 30 раз, пацаны. 30 раз. Это очень тяжело. Серьезно. Подтягивание флажком. 10 раз. Подтягивание флажком. Келесі. Передний вис. 10 секунд. 10 секунд. Но я думаю, это не будет сложно для вас. Ну, посмотрим по ходу, да? И самое последнее. Подтягивания классические. 32 килограмма. 10 повторений. Все. Эти 4 упражнения довольно сложные. Здесь уже работа идет с весами. Поэтому 2 чемпиона у нас в финале. Я вам желаю удачи. Красавцы. Тигры. Жалпы екінші комплекс қалай ойлайсың? Бірінші комплекстен гөрі қиын ба? Қиындау, салмақтар үлкендеу. Қиындау болады. Бірақ бұл енді менің жағым. Салмақпен тартылу дегендей брусьямен отжимание жасау. Көп жасайсың ғой негізі, Негізі, қазір көреміз енді. Қалай болады. Тәжірибесі бар екен. Екеумізде де. Саня, скажи, вот эти упражнения, как для тебя, сложнее будет, чем первый комплекс? Как думаешь? Ну, скорее всего, сложнее, потому что отжимания во флажке
никогда не делал. Вот, и передний вис, конечно, слабое место. Да? Да, ну, посмотрим. Ну, на уставшую всегда все тяжело. Че, пацаны, как настрой? Бешеный. Хорошо у вас. Я только размялся. Как только размялся. Как думаете, кто победит в итоговой схватке? Они оба мощные, тут неизвестно даже. Мы просто фору им дали и не стали их позорить. Они же как бы чемпионы мира, а мы простые люди. Здоровые. Как же не привылись? Мне кажется, Рамиль. Рамиль. За Рамиля больше опыта. Раскурим салай var. Бір, екі, үш, бастаймыз. Группа поддержки. Погнали. Санаймыз. Санаймыз. Өте жақсы келе жатыр екеуі де. Өте мықты, өте тез келе жатыр. Тоқтамай. Енді Рамиль кішкене скоростьтан берді. Өткені теп-тез жасап жатыр. Төмен түсеміз, Рамиль. Төмен. Өте жақсы. Иә, почти екеуі бірдей бітті. Мінекей, Александр сәл қалып қалды 1-2 секундқа. Рамиль келесі жаттығуға көшті. Келесі жаттығу подтягивание флажком. Мінекей, қараңыздар. Екі жақтан тұрады. 1, 2, 3, 4, 5. Давай, кеттік, Саня. 1, 2, 3, 4. Соңына дейін, Саня. Сана. Давай, вот, жарыс, қолдаймыз, жігіттер. Саня, все, передний вис. Саня уже бітіріп қалды. Передний вис 10 секунд. Секундат, санаймыз. Сана. Санаңдар. Мінекей, Рамиль. 10. Рамиль алға шықты. Қолдаймыз. Соңғы жаттығу қалды Рамильді. Мінекей, Саня да соңына жетіп қалды. Екі жігіттер. Мінекей, кім бірінші лет? Кім бірінші мінеді? Кеттік. Тартыламыз. Екеуіз. Кеттік. 10 рет жасау керек. 3, 4, 5, 6, 6, 7. Жігіттер, жарайсыздар. Давай, соңына дейін, давай. Қолдаймыз. Поддержка. Да. Есть, было, да. Поздравляю. Все видели, да? Рама первый закончил, да? Рама бірінші бітірді ма? Все, первый закончил. Құтты болсын. Вот, не зря столько фанатов собралось возле Рамиля. Также лишний раз доказал, что он чемпион. Сколько у тебя повторений осталось в конце? Ой, я не знаю, не считал. 8. Сколько? Одно повторение? Бірақ қайталауға айда ойлаңыздар. Это тютелька в тютельку. Держи. Бенджамина Франклина. Я не знаю, кто здесь Франклин или кто. Да, лично от меня. Я тебя поздравляю, красавчик. Спасибо. И наши призы. Компания Protein Shop решила никого не обидеть. Представители компании Shop решили сделать подарки абсолютно для всех победителей. Для всех победителей. Да. Вам спасибо, ребята, за участие. Рамиль. Спасибо. Здесь есть все необходимое для вашей крутой тренировки. Это протеин, креатин, БЦА. Пускай ваши тренировки будут продуктивными. И вас впереди ждут только победы. Я думаю, это не последняя заруба. Мы еще такие состязания будем устраивать почаще. Вам всем удачи. Ал сіздер, достар, лайктарыңызды аямаңыздар, комментарий жазыңыздар. Бытырлатып комментарий жазыңыздар. Көп рахмет, жігіттер. Всем пока!